Сәлем, оқырмандарым! Қалдарыңыз қалай? Бүгінгі күндеріңіз сәтті өтсін. Біз бүгін балалардың шашын бастырып, шашлик жейміз дегесін, Астанада Рахметтің қасына шашлычокқа келдік. Осы жердің шашликтері өте дәмді, күшті. Осындай балалар ойын алаңы бар екен. Осы жерден балалар мәз болып шашлик жеді. Өте керемет осы жер. Бізге ұнайды. Ә, Мейрам, қайдасың? Мен саған келіп жатырмын ғой. Осылай мен Конституциядан шығып жатырмын. Мейрам, братан, саған жіберейін ба? 5000 теңге бөлісемін. Балаларды алып шыққан ғой кішкене шамалы. Пәтектің пәтек деп Артемовтан шығып, жақын жаққа қарай бердім. Кішкене сарыштар басылмай жатыр. Шамалдан келіп жатқан. Кімге лақтырсаң енді. А, балы Балтабайдың оğlu анау түлені. Анау түлені, Балтабайдың. Сен ағалар, Нұралы, Ералы. Ағайынды. Нұрсұлтан Құрманғазы сияқты. Бара ғой, бар көпелерге, бара ғой. Бара ғой көпелерге. Расында түсіп кететін жері күшті екен, иә? Бар, бар. А, ана жерде еще шығатын жер бар ма астында? Жазда кіріп отыратын жер ғой. Мәссаған. А как я его поймаю по-другому? Через сетку? Нет. Сетка. Ой. Я случайно. Аня, ар жағына, ар жағына. Ар жағына. Суатқан жоқ па? Адикос. Ей, шарикті сыртқа шығармаңдар, Дикош. Содан соң мешітке соғып, садақа беріп, құран оқытып шықтық. Бүгінгі күніміз осылай өтті.